балалардың қауіпсіздігі басты назарда болу тиіс осыған орай мектептерде қауіпсіздік деңгейін тексеру бойынша рейд шаралары жүргізілуде полиция қызметкерлері турникеттердің бақылау камераларының және дабыл түймелерінің жұмысын қадағалауда сонымен қатар білім ошақтарындағы техникалардың заман талабына сай болуы міндеттелді 10. Қостанай қалалық нөмірі он ші мектебі бұл білім ошағы барлық талаптарға сай жабдықталған турникеттермен бет әлпетті тану жүйесі жұмыс істеп тұр бөгде адамның ғимаратқа кіруі мүмкін емес бұл күзет қызметінің жұмысын жеңілдетіп оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етпек в этой базе находится айди фото мұндай директор базасы бар фотосуреттер ұзақ уақытқа сақталады өздеріңіз байқағандай мектепке кірер алдында барлық адам face id арқылы өтеді ол автоматты түрде сіздің осы мектептің мұғалімі немесе ата ана екеніңізді анықтайды құрылғыға тіркелмеген азамат әрі қарай өте алмайды бұның барлығы оқушылардың қауіпсіздігі Шара барысында полиция қызметкерлері дабыл түймесінің жұмысын да оны басқаннан кейін күзет қызметі 10 минут ішінде келуі тиіс қостанай облысында 506 нысан қауіпсіздік жүйесімен жабдықталмақ биыл талаптарды сақтамағаны үшін он жеті басшы әкімшілік жауапкершілікке тартылды олардың бұзушылықтарды қысқа мерзімде жоюы міндеттелген бұл мақсаттарға шамамен бір миллиард теңге бөлінген негізінен қаражат камераларды сатып алу және орнату сондай ақ заманауи сенімді турникеттерді орнатуға жұмсалады сначала две тысячи года анықталған бұзушылықтардың көпшілігі қауіпсіздік шараларының жеткіліксіздігін көрсетеді мектептердегі бейнебақылау жүйелері мен дабыл түймелерінің тиімділігіне ерекше назар аударылды бұл қауіпсіздік құралдары кез келген төтенше жағдайда шұғыл жауап беруді қамтамасыз ету үшін аса маңызды сондықтан да бұл мәселелерді жедел шешу қажеттілігі туындап отыр 2024 жылдың басынан бастап экстремизмге қарсы іс басқармасының және қалалық аудандық полиция бөлімшелерінің қызметкерлері 307 білім беру мекемелерін тексерді бұл ретте 123 жиырма нысанда бұзушылықтар анықталды олар күзет қызметкерлеріне бейнекамералардың басқары орталығына қосылуына қолданыстағы бейнебақылау қызметіне қатысты болды рахат сейтхан Алексейтіне сытник қостанай телеарнасы